Жамбыл ауданында 200-ге жуық әскерге шақырылушы отанына адал болуға ант қабылдады. Салтанатты шара Бауыржан Момышұлы атындағы әскери бөлімде өтті. Жалпы көктемгі әскерге шақыру науқаны барысында қарулы күштер қатары Қостанай, Қарағанды, Ақмола, Солтүстік Қазақстан облыстары мен Шымкент қаласының бозбалаларымен толықты. 28-де 237 әскери бөлімі Ұзынағаш ауылында орналасқан 1973 жылы құрылған мекемеде азаматтық қорғаныс жүйесінде қызмет ететін және төтенше жағдайлардың алдын алатын ер жүрек сарбаздар дайындалуда. Жаңа шақырылғандар қызмет еткен бір ай ішінде жас сарбаз курсынан өтіп, қызмет өткеретін бөлімшенің тарихы мен дәстүрлерімен танысты. Техника мен қару-жарақтың тактикалық техникалық сипаттамаларын, саптық және атыс даярлығының негіздерін меңгерді. Бұған дейін 2020 жылдан бері бұл әскери ант тек қана онлайн режимде әскери бөлімнің Instagram парақшасынан өтетін аталымдар сол жерден тамашалайтын болады. Биыл жағдайдың тұрақталуына байланысты аталымдар алғаш сол кезден басып келіп, өз ұлдарын көріп, көзайым болды. Бүгін ант қабылдаған жас сарбаздар алдағы уақытта бөлімнің сапында еліміздің түкпір-түкпіріндегі айтып келмейтін төтенше жағдай апаттарының салдарын жою бойынша ел президентімен жүктелген тапсырмаларды табандылықпен орындайтын болады. Әскери ант сөздері алаңда жаңғырып, әр анық естілді. Жас сарбаздар өз елін қорғау жауапкершілігін түсінетіндерін және әскери қызметке кірісуге дайын екендерін атап өтті. Соңында әскерге шақырушылар, командирлер, ардагерлер мен туысқандар алдында салтанатты маршпен өтті. Ақмола облысы Көкшетау қаласынан шақырылдым. Бұрын азаматтық қорғау колледжін бітіргем. Мен дәл осы жерде қызмет еткеніме өте қуаныштымын. Мен бұл бөлім туралы көп естідім. Өте қуаныштымын. Менің ойымша бұл кезең бәріне оң әсер етеді. Өйткені әр жас, әр ер адам әскери қызмет атқаруы керек. Ант қабылдап көрсетілім сөз сөйлегеннен кейін бөлімше командирлері ата-аналарымен әңгімелесулер өткізді. Оларды қызықтырған барлық сұрақтарға жауап беріп, әскери бөлім бойынша экскурсия өткізді. Жазира Исаева, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы.